өте жақсы. Дайындық құрбан айтқан. Құда қаласа. Бұл Бозарық елді мекенде орналасқан халал қасап мал сою бекеті осыдан 2 жыл бұрын шаһар басшылығының қолдауымен ашылған болатын. Естеріңізде болса, Дулати және Мәделі Қожа көшелеріндегі заңсыз мал сою орындарының жұмысын тоқтату үшін билік өкілдері кәсіпкерлерге жер телімін бөліп, заман талабына сай бекет салуға мұрындық болған. Көңілден шыққанда малдар жақсы. Мынау бағамы жақсы. Мен мынау қаладағы неден алатын едім. Қаладағы олар кейін же мазасы қашып кетті, малдарын да мазасы қашып кетті, мынандай нелердің де мазасы қашып кетті. Содан кейін мынаған барып көрейікші бүгін десе, мына өзі малдарын да жақсы. Халал қасап өндірісі кооперативі негізінен ұсақ мал союға ден қойған. Дегенмен қасапшылар ірі қараны да сойып беруге әзір екендіктерін айтады. Мұнда уақ малдар 2000 теңгеге, ірі қаралар 10000 теңгеге сойылады. Өткен жылы бұл баға 50%-ға төмен болған. Қасапшылар қызмет бағасының өсуін еттің қымбаттауымен түсіндірді. Бұл баға орташа алынған есеппен 1 кило еттің несімен есептелінген. 2000 теңге қызмет ақысы. Былтыр қандай болған еді? Былтыр 1,5 мың теңге болған. Биыл ет көтерілді, соның есебінен несіне көтерілді. Коммунальный нелер көтерілді, соның есебінен бұл да көтерілген. Жауаптылар Дулати және Мәділі Қожа көшелеріндегі заңсыз мал сою орындарының сот шешімімен жабылғанын ескертеді. Құрбан айт күні бұл көшелерде арнайы рейдтік шаралар жүргізіледі. Сондықтан да құрбандық шалуға ниеттенген жерлестеріміз келеңсіздіктерге тап болмас үшін тек рұқсат етілген орындарға ғана жүгінуі тиіс дейді сала мамандары. Дулати және Мәділі Қожа көшелерінің қиылысында 10 үй заңсыз мал союмен айналысып келген осы күнге дейін. Бүгінгі таңда олар сот арнайы мамандандырылған экономикалық ауданаралық сотқа талап арыз беріліп, басқарма тарапынан қазіргі таңда олар сот шешімімен жабылған. Құрбан айт мерекесі қарсаңында заңсыз мал сою орындарының да жұмыстарын ширата бастағаны жылдағы жағдай. Былтыр осындай заңсыз әрекетке барған кәсіпкерлерге 1 миллион теңге көлемде айыппұл салынған. Жауаптылар пысықайлармен күресті биыл да жалғастырамыз деп отыр. Нұрлан Күдерұлы, Амантай Әуелбеков, Азыл Турабеков, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.